Я барынша абай болайық, өйткен алдағы үш күнде еліміздің басым бөлігінде аяз күшейеді. Синоптиктер мұны солтүстік батыстан жылжитын арктикалық антициклонмен байланыстырып отыр. Бұл жамға сенсек, республиканың шығысында жаңбырмен қар жауады, бұрқасымен көктайғақ болады. Батыс өңірінде сынап бағанасы түнде минус 30 градусқа дейін төмендейді. Ал елдің солтүстік мен орталығында ауа температурасы минус 38 градусқа жетіп, аяз болады деген болжам бар.